Завод по производству лифтового оборудования ООО «Атлифт» в Зимодорском районе Республики Татарстан открыт. Заводның ашылыш тантанасында лифтта көтерілу тасвирлана. Әлеге символик көріністе зур проектның ұмышлы башланғышы шоғыла. Бұл Татарстандағы бірден-бір лифт зауды. Тантанада қатнашушы Рустам Миңнеханов әлеге объектның бик әһәмиетле болуын белгіләп өтті. Один из крупнейших строителей жилья. И сегодня лифты в современных условиях, рынок открылся. Надо собственного производства. Недавно, в 2020 году, мы рассмотрели проект, сегодня вот уже он представлен. Есть большие планы, есть скоростные лифты, и редукторы здесь производить. Завод Ешелюзен районындағы Сенегат паркында орнашқан. Он 2020 жылда түзей башлағаннар. Мейданы 8000 квадрат метрға яқын. Берде барсы да бір түбе астында детальдарыны туплау, лифтіні жейу, сынау орнары көргезіне идарай ету клиентлерден ішлеу бөлмелері. Бұл заводта елына 1500 лифт жетіштіріге ниетілер. Келешекте әлгі көрсеткіш 3000-ге жетешек. Бірінші этапна біз бітірдік. Тағын бұла біздің екінші этап. Анда өзі біздің испытательный вышка бұла. И также мы все локализовываем все компоненты лифтов. Әлігі заводның Ешелюзен Сенегат паркында түзілуді ұшырақлы түгілді генерал директоры Гүлшат Захидуллина. Біріншіден бұл Олғарыш юлындағы район. Екіншіден Қозанға яқын М7 трассы енешеден өте. Завод Сенегат паркында орнашқанға үстінліклі яқлары бар. Сәуде үті бойынша мүмкінліклер зор. Әйінде бүгінгі станциялы шартларда шетіл запасшесілеріне бәйлілік болмасқа тиіш деп ұшандырылы. Бүгін бір нені проблема юк. Біздің Янымызда бар Ижевский моторный заводлар, алар моторлар шығаралар. И, соответственно, Чебоксарда кнопкалар шығаралар. Поэтому партнерлар біздің бар Россияда. Заказлар келе башлады, көрші шәһәрлерден де. Узы біздің Қазанда да. Ғадетте лифтнің ішіне кіргеш, оның ішкі яғында нелер барын көз алдына да кетірмейбіз. Шынлықта бик көп уақ детальдер бар. Оның бірсі ішікні оша, яба, көтере һәм түшіре. Әйінді кабинаға келгенде берді заманча технологияна түгіл, қатте оның бізелішіне де зұр иқтибар берілген. Міне, мысал үшін, мұнда жетіштірілген бірінші лифтқа кіреміз. Онда татар халқына хас болған яқты мотор түс білен шондай милли безәкләр түшірілген. Әлігі көрініш бұл лифтінің нәқ міне Татарстанда жетіштірілуін осызықлап тұра. Мұнда кішілеріне ерту һәм ек көтеру үшін 5 түрлі лифт жетіштірелер. Тез ерішілі оңайлықлары болған һәм бар тек тауыш білен идарай тілі тұрған ақылы лифтлар да шығаралар. Оларының шыдамлығына да, моторлығына да зор иқтибар берілі. Техник характеристикалар білен бір әттен ол сыйдырышлылық, ек көтеру. Пассажирларның именлігін қайғырту білен бір әттен бірінші планға дизайн шыға. Лифт бинаның архитектура безегіне өріле. Лифт жетіштіру заводында 100-ге яқын кіші ішілей. Бұл негізде конструкторлар, инженерлер һәм технологлар район жерінде яңа объект түзілу иқтисад үшін файдалы. Бұл проект біздің Ешіл өзен районына бік керек еді. Бізге ғана түгел, республикада бік керек. Мұнда біздің халық ішілей. Біз районда да, республикада да. Қазанда лифтлар бик еш софтан шыға. Бұйылының февралінде Башқаламер Айлсор Медшин көп фатырлы ертларда оларына яңарту бойынша ойырым программы болдыру тәғдемін кірткен еді. Келесі елдағына шәһәрде 302 лифтіні олыштыруға керек болашақ. Мұның үшін 1 миллиард сумға яқын оқша тәләп етілі. Бұл сумма капитал ремонт программасы бюджетінің 40%-ын тәшкіл етті. Лифт жетіштіруші шетел компаниялары Россиядан кеткеннен соң өзіміздің продукцияны сатып алу мүмкіндігі бар. Завод ашылдығына әйінді қазір үк 156 заказ қабыл еткеннер. Татарстан шәһәрләре һәм башқа төбәкләр белән тығыз элемтәдә эшлиләр. Белгечләр әйтүенчә, хәзер Россиядә 100 меңгә якын иске лифтны алыштырырга кирәк. Демәк, Татарстандагы бу яңа завод ил эчендә әһәмиятле. Яшел Үзән районыннан Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы.